Әлем үздіктері Астанаға жиналды. Бүгін бұнда қоян қолтық ұрыстан дүниежүзілік дода басталды. Оған 32 елден 300-ден аса қатысушы жиналды. Алғашқы жарыс күні қоян қолтық ұрыстың өзін-өзі қорғау бағыты бойынша бәсекелер өтеді. Және 4 бірдей жерлесіміз алтын жүлдегері атанды. Атап айтқанда, орта салмақтағы Медет Қожбанов пен Санжар Жамбатыров және ауыр салмақтағы Қайрат Мұхамбетов пен Тимур Шалаев бас жүлдені жеңіп алды. Бұған қоса ұлттық құрама қоржыны күміс және қола медальдармен толықты. Енді қоян-қолтық ұрыстың жекпе-жек бағыты бойынша бәсекелер өтеді. Жарыстың жалпы қорытындысы 19 маусымда белгілі болады. Айта кетейік, Қазақстан спорттың бұл түрінен әлем чемпионатын алғаш қабылдап отыр. Екі құрама командамыз қатысып отыр. Дайындықтары жақсы. Жиындарын өтіп, екі жиын өтті. Осы өзіміздің құрама команданың арасында әлем чемпиондары да бар. Мұқаш Боланс, Абиров Серік деген, Нұрсұлтан Бекбатшаев. Сол. Енді сенеміз, жеңіске жетеміз деп.